Я ақшының мемлекеттік хатшысы Ақордадан шыққан соң сыртқы істер министрлігіне келді. Мұнда ол Орталық Азиядағы 5 елдің сыртқы істер министрлері қатысқан C5+1 форматындағы кездесуге қатысты. Келелі жиыннан соң брифингке қатысып, журналистердің сауалына жауап берді. Байқағанымыз Энтони Блинкин әлеуметтік желде өте белсенді. Қазақстанға ұшып шыққаннан бастап сапарының барысын бастан аяқ өзінің Twitter, Instagram желісінде жариялап отырды. Түске дейін Астанада Қазақ ұлттық өнер университетінде болды, сосын лауазымды тұлғалармен екі жақты кездесу өткізді, арасында жергілікті телеарнаға сұхбат беріп келгерді. Ал шараның маңыздысы түстен кейін сыртқы істер министрлігінде басталды. Жалпы C5+1 бұл ақш Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан арасында өтетін жиын. Осы елдердің экономикалық, энергетикалық, экология және қауіпсіздік салалардағы ынтымақтастығын нығайтуды көздейді. Күзде Нью-Йоркте өткен араға 6 ай салып, Астанада жалғасын тапты. Бүгінгі кездесудің нәтижесінде климаттың өзгеруі, суды ұтымды пайдалану, жастарымызға ағылшын тілін үйрету мәселелерін шешу үшін Америка Құрама Штаттарынан инвестиция тартуға озық технологиялар әкелуге мүмкіндік туғалы отыр. Біздің ұжымдық күшігеріміздің арқасында S5+1 форматы маңызды құралға айналды. Қол жеткізген жетістіктерге сүйене отырып, одан әрі жылжуымыз керек. Ақш мемлекеттік хатшысы Қазақстанға ресми сапармен келеді дегеннен бері сарапшылар бұл сапардың астарына үңіліп әртүрлі пікірін білдіріп жатыр. Расында да қазіргідей геосаяси жағдай ушығып тұрған кезде Орталық Азияға, оның ішінде Қазақстанға ақш мемлекеттік хатшысының келуі әлемнің назарын аударарлықтай оқиға. Қазақстандықтар қиын кезеңде Украинаға киіз үйлерін жіберді. Сондай-ақ ресейлік қоныс аударушыларды қабылдады. Осы қиын сәтте олар сіздердің қолдауларыңызды сезінді. Сол үшін алғысымды айтамын. Америка Құрама Штаттары Қазақстанның реформаларын әрдайым қолдайды. Блинкиннің ақштың мемлекеттік хатшысы болғанына қаңтарда тура 2 жыл толды. Ақш үкіметінде 20 жылдан астам жұмыс істеген саха саясаткер екенін айту керек. Осы аралықта қаншама президент ауысты, бірақ Блинкин қызметтік баспалдақпен өсе берді. Клинтонның кезінде спичрайтерден басталған қызметі Байденнің тұсында мемлекеттік хатшылықпен жалғасты. Бұл оның Қазақстанға жасаған алғашқы сапары, сондықтан сапардың көздегеніне қандай нәтиже күтуге болады деген сауалдың қойылуы заңды. Қытайлар айтатындай, қап-қара бөлмеде қап-қара мысықты іздеудің қажеті жоқ, әсіресе ол бөлмеде мысық болмаса. Сондықтан бұл дәстүрлі бір іс-шара. Ақштың мемлекеттік хатшысы бізден кейін атпасын Өзбекстанға бұрмақшы. Оның ресми сапары осы елде жалғасады, ал одан соң Үндістанда өтетін үлкен жиырмалықтың жиынына қатысады. Шынар Асанқызы, Алмат Меңдібаев, Төлеген Бейсенбаев, Жібек жолы.